Назарларыңызда бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы күннің басты жаңалықтармен Мейрамгүл Салқынбаева. Армысыздар, эфирде көретіндеріңіз. Қарағанды болашақта Терикон алқабына айналуы әбден мүмкін. Бес күнге созылған IT Weekend KZ 2018 IT форумның қатысушылары осындай ұсыныс білдірді. Қаламызда жәрменке өтті. Сауда орнына 500 тоннадан астам ауыл шаруашылық тауары жеткізілді. Денсаулық сақтау саласындағы өзекті мәселелерді талқылау үшін аққалаттылар бас қосты. Қарағанды болашақта Терикон алқабына айналуы әбден мүмкін. Бес күнге созылған IT Weekend KZ 2018 IT форумның қатысушылары осындай ұсыныс білдірді. Бас қосу барысында IT саласының мамандарын әзірлеудегі мәселелер, Smart City-ді басқару тақырыбында презентациялар, пікір және тәжірибе алмасу шаралары өтті. Сондай-ақ студенттер арасындағы хакатонның жеңімпаздарын облыс әкімі Ерлан Қошанов марапаттады. Қарағанды еліміздің өнеркәсіп аймағы ғана емес, цифрлық технологияларды дамыту орталығы болады. Шаһарымызда 5 күн бойы IT Weekend KZ 2018 халықаралық форум өтті. Оған облыстың және басқа елдердің технология саласындағы мамандары жиналды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов бүгінгі күні IT нарық бұл барлық адамдар үшін тамаша мүмкіндік екенін ерекше атап өтті. Цифровой Қазақстан. Мемлекет басшысының бастамасы арқасында елімізде цифрлық Қазақстан бағдарламасы жүзеге асты. Дамыған елдер цифрландыруға 10 жыл бойы сынақтан өтіп көшті. Жаһандық тәжірибе цифрлық Қазақстан бағдарламасында ескерілді. Бұл шын мәнінде ақпараттық технологияны дамытудың стратегиясы болып табылады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, IT форумды өткізу үшін Қарағанды қаласы кездейсоқ таңдалған жоқ, себебі шаһарда жоғары оқу орындары мен арнайы колледждерде мықты математикалық мектеп бар. Қарағандылық бағдарламашылар бүгінде әлемдегі жетекші IT компанияларда жұмыс істейді. Бұған қоса аймақтағы денсаулық сақтау мен білім беру салаларында цифрлы технология едәуір нәтижеге қол жеткізді. Мәселен, қарағандылық IT мамандары әзірленген даму мен қосымшасы Қазақстанның барлық қалаларында жүзеге асырылуда. Цифрлық технология енгізілген кез келген саланы қарасаңыз, бұл қаланың, аймақтың немесе елдің экономикасына жылдам қаражат әкеледі. Бүгінде Қарағанды облысында бұл сала қарқынды даму үстінде. Мысалы, үлкен интернет дүкендер, жеткізу сервистері барлығы осы шаһарда бар. Өз кезегінде форум қатысушылары Қарағанды IT орталығын Терикон алқабы деп атауды ұсынды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов бұл ұсынысты қолдайтынын жеткізіп, орынбасары Алмас Айдаров пен Қарағанды облысын ақпараттандыру, мемлекеттік қызмет көрсету және архивтер басқарма басшысына тапсырма жүктеді. Сессия соңында форум аясында өткен студенттер арасында хакатонның жеңімпаздарын жариялады. 500 мың теңге ақшалай сыйлықты Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің студенттері жеңіп алды. Олар мүмкіндігі шектеулі жандар немесе ауырып жатқан адамдар үшін мобильді қосымша арқылы күтуші табуға болатын жобасын ұсынды. Біз кәдімгідей медбике соларға арналған проектті ұсындық. Енді ары қарай соны дамытуға тырысамыз. Қажетті және тексерілген медбикелерді табу үшін ұсынған сервис. Сондай-ақ форум барысында 5 тақырыпқа бөлінген панельдік сессиялар өтті. Онда IT саласының мамандары әзірлеудегі мәселелер, Smart City-ді басқару тақырыбында презентациялар көрсетілді. Бұдан бөлек арнайы шақыртылған қонақтармен баспасөз конференциясы ұйымдастырылды. Сала мамандары IT саласын Кеншілер қаласында дамытуға, тәжірибе алмасуға және жоғары оқу орындарында сабақ жүргізуге дайын екендерін жеткізді. Бұл ауқымды шара енді дәстүрге айналмақ. Айта кету керек, аталмыш форум рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізілді. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда туылғанына небәрі 4 ай ғана болған нәресте көгала қойдай етіп сабалды. Қазір сәби балалар ауруханасының жансақтау бөлімінде жатыр. Бізге қыз жедел жәрдем көлігімен ауыр халде жеткізілді. Қызуы 40 градусқа көтерілген, қажетті ем-дом жасалып, қазір палатаға ауыстырылды. Денесінде қанталаған белгілер болған соң полиция бөліміне хабарладық.
Дәрігерлер жедел жәрдем қызметмен жеткізілген қыздың жағдайы орташа деңгейде екенін айтып отыр. Сөздерінше 4 айлық сәбиді соққыға жығып қана қоймай, шымшылап ойына келгенін істеген. Ақ халаттылар нәрестеден бұдан өзгеде аурулардың барын анықтаған. Тұмау тиген қыздың бронхит ауруына шалдығып, ішек құрылымы да зақымданған екен. Ал оқиғаның қалай болғанын ішкі істер департаментіндегілер анықтауға кірісті. Әзірге жаңа туған нәрестені бұндай халге дейін жеткізген өзінің туысы деген ақпарат бар. Қатыгез азаматқа анасы баласын бір тәулікке қалдырып кеткен көрінеді. Қазір оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Аталған факт сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіліміне Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 107-ші бабы 2-ші тармағы бойынша тіркеліп, қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде. Жолдауды қолдау және насихаттау ниетімен шахарымызға ақпарат және коммуникация вице-министрі Дарын Тұяқов келді. Кездесу Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде өтті. Шара барысында елбасы жолдауын жастармен кеңінен талқылап, маңызды сауалдарға жауап алынды. Вице-министр Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде болып, ондағы инновациялық жобалар көрмесімен танысты. Астаналық қонақ студенттермен кездесу барысында Digital Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының орындалуы туралы баяндады. Сондай-ақ Астана Хаб IT стартаптарының халықаралық технопарктерінің қызметі туралы айтып берді. Оған қоса вице-министр Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің жастарды жұмыспен қамту мәселесіне көңіл бөлінетіндігін атап өтіп, ризашылығын жеткізді. Сегодня я посетил выставку. Бүгін инновациялық жобалар көрмесінде болып қайттым. Әсіресе еліміздің экономика саласының дамуына жастар өз үлестерін қосып келеді. Қарағандылықтар бұл салада жақсы көрсеткіш көрсетіп, алда келе жатыр. Сондай-ақ университеттің жастарды жұмыспен қамту мәселесін шешіп, оларға көңіл бөлетіндігі қатты қуантады. Осыған орай жастармен кездесіп, жолдауда берілген тапсырмаларды бірлесіп атқаруымыз керек. Елбасымыз келер жылды жастар жылы деп айтқан болатын. Вице-министрдің айтуынша, қызықты әрі пайдалы жобалар түрлі мемлекеттік бағдарламалар бойынша қаржыландырылатын болады. Онда жастар өз жобаларын орындап, іс жүзінде көрсете алады. Бүгінгі кездесуді елбасы жолдауына арнап отырмыз. Жоғарғы оқу орындарында ғылымды және адамдарды ақпараттандыру қазіргі таңда өте маңызды. Бүгінде университетімізде 12,5 мыңдай студент білім алуда. Осы жылы біз бірінші рет әлемдік рейтингтегі 4000 үздік жоғарғы оқу орнының қатарына кірдік. Іс-шара соңында студенттер көкейде жүрген сұрақтарына жауап алды. Вице-министр мемлекеттік цифрлық бастамаларын іске асыруда жастардың маңызды рөл атқаратындығын айтты. Сондай-ақ ол университет зертханасының техникалық жабдықталуына оң баға берді. Экскурсия соңында вице-министр университеттің құрметті профессоры Нұрсұлтан Назарбаевтың мұражай залында болды. Шолпан Амантай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы дәстүрлі түрде өтетін жәрменке биыл да жалғасуда. Сауда орнына 500 тоннадан астам ауыл шаруашылық тауары жеткізілді. Халық жылда қысқа қажетті азық түлігін осынау күздік жәрменкеден жинап алады. Аталмыш шара қарашаның 10-ына дейін енді 2 рет ұйымдастырылмақ. Сауда орнына 172 миллион теңгенің айналасында 500 тоннадан астам азық түлік түрлері жеткізілді. Мамандардың айтуынша жәрменкедегі баға нарық құнынан 10-15% арзан. Мұнда сан алуан ауыл шаруашылық тауарларын фермерлер мен кәсіпорындар тұтынушыларға ұсынуда. Қала әкімі мен ауыл шаруашылық саласының басшылары жәрменкені бір аралап шықты. Тонна ет қайтөңдеу товарларын 10 тоннадан артық жаң картоп 300 көгөніс 150 тоннадан артық сат өткізіліп жатыр. Жаңарқа ауданынан 6 тонна ет, 2 тонна балық және 1 тонна сүт өнімдері әкелінген. Байдалы би ауылындағы ескене шаруа қожалығы да өз өнімдерін алып келіп, қымыз, құрт сияқты таңсық тағамдарды халық жаппай сатып алып жатыр. Ірімшік 500 теңгеден, майдың бағасы 2000-нан 2300-ден. Халық өте көңілді, жақсы. Халық та, ауыл шаруашылық өнімін өндірушілер де жәрменкенің өткізілгеніне дән риза. Қала тұрғындары саудаласып, өзіне қажетті тауарларды алып жатыр. Жәрменке жайында көпшілік әртүрлі пікірде. Нелерін іліп қойыпты бағаларын.
Келесі жәрменке қаламызда қазанның 27-сі және бейіл соңғы рет қарашаның 10-да болады. Ал қарашаның үшінде Қарағандыға серіктес қалаларды жалғасады. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Денсаулық сақтау саласындағы өзекті мәселелерді талқылау үшін аққалаттылар бас қосты. Дәстүрлі ұйымдастырылатын осынау конференцияға бұл жолы тек қазақстандық дәрігерлер ғана емес, шетелдік мамандар да қатысты. Аталмыш іс-шара Денсаулық сақтау министрлігінің тапсырмасына орай ұйымдастырылды. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде өткен ғылыми-практикалық конференцияға қатысушылар әлемдегі және Қазақстандағы тымау, өткір респираторлық вирустық инфекция және менингок дертісінде бірқатар өзекті тақырыптарды талқылады. Жиынға білікті дәрігер-терапевттар және алғашқы медициналық санитарлық көмек мамандары тыңдаушы ретінде қатысты. Отырыста ақхалаттылар вакцинаның өзектілігіне ерекше назар аударды. Алтымаудың алтын алудың ен жаңағы бүгінгі таңда тиімді шарасы ол вакцинация дейміз, де? Вакцина қабылдау. Вакцина жаңағы республика бюджетінен де қарастырылған ол жиі ауыратын балаларға жаңағы жабық мекемедегі балаларға одан кейін хроникалық аурулар бар адамдарға, а егер жаңағы ақыл түрде де ол вакцина бар, егер вакцина қабылдаймыз деген болса да. И сол вакцинация ең тиімді шарасы болып келеді жұқпарудың. Конференцияның бірінші бөлімі аяқталғаннан соң екінші секциялық жұмыста мамандар жұқпалы және инфекциялық ауруларды диагностикалау, инфекцияның клиникалық және зертханалық ерекшеліктері туралы сөз қозғады. Сонымен қатар жас жеткіншектер арасында менингит, қызылша, жүйке жүйесінің зақымдануына қатысты өзекті тақырыптар да қозғалды. Менингит дегеніміз негізгі мынау мидың жұмсақ қабыршағының ісінуі. Ол вирустардан да пайда болады, бактериялардан да пайда болады. Бірақ жаңағы бактериалды менингитке қарағанда вирусты менингит жеңілдеу өтеді. Сондықтан сол мәселені еске алу керек. Неге десеңіз, жаңа менингококты инфекция жұрттың есінде, оны біз менингит деп бір атап шықтық, енді жай менингит деген сөз естісе, жұртта үрей пайда болды. Оған үрейлі беру керек. Неге десеңіздер, менингит кездесіп тұратын ауру, оның бірнеше түрі бар, оны емдейтін бізде дәрі-дәрмектер де бар, дәрігерлер оны жақсы біледі. Конференцияда сондай-ақ жетіс инфекциясы мен вирустық гепатитке қатысты тақырыптар да қалыс қалмады. Естеріңізге сала кетейік, бұл іс-шара Денсаулық сақтау министрлігінің тапсырмасына сәйкес ұйымдастырылған болатын. Конференцияның мақсаты дәрігерлердің білім деңгейін одан ары арттыру болып табылады. Әсем Қажыбек, Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының соңғы жолдауында адами капиталға, оның ішінде денсаулық сақтау саласына ерекше көңіл бөлінген. Осыған орай Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалында еркін пікір клубының отырысы өтті. Репродуктивті денсаулық қоғам мен мемлекет денсаулығының маңызды көрсеткіші тақырып аясында өткен шараның мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау. Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасы және Нұр Отан партиясы жанындағы Жас Отан жастар қанатының ұйымдастыруымен өткен шараға студенттер, жұмысшы жастар және жас отбасылар қатысты. Кездесу барысында жасөспірімдер мен жастардың ұрпақ өрбіту мәдениетін қалыптастыру және денсаулығын сақтау сынды өзекті мәселелер талқыланды. Жастардың арасында дұрыс тәрбие беру, дұрыс жас отбасылар құру мәселесі, денсаулықтарын сақтау мәселесі осы тараптан біз кешенді жұмыстар өткізіп жатырмыз. Енді осын тағы бір талқылап алайық дегенмен жастарды шақырып, олардың өз ойларын білдіруге осындай шара өткізіп жатырмыз. Бүгінгі таңда дүниеге сәби әкелетін аналардың денсаулығы төмендеп бара жатыр. Оған қоса жасөспірім ана феномені қалыптасып, жастар арасында түрлі жыныстық инфекция аурулары белең алып отыр. Осыған орай аталмыш шарада еліміздің болашағы үшін пайдалы кеңестер айтылып, репродуктивті денсаулықтың маңызы жайлы ақпараттар берілді. Жастарға репродуктивті денсаулықты сақтау жөнінде ақпарат беру біздің міндетіміз. Себебі бұл өңірімізде ғана емес, жалпы мемлекет бойынша өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Өскелең ұрпақ денсаулығын қорғау ұлт денсаулығының кепілі.
Отырыс соңында көпшілік ұйымдастырушыларға көкейіндегі сұрақтарын қойып, репродуктивтік денсаулық мәселесін шешу жолындағы өз ұсыныстарымен бөлісті. Ең ұтымды ұсыныстар құзыретті органдарға жіберілмек. Фатима Қылтаева, Аман Қожанов, Дастан Шайын, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертең, яғни 23 қазан 15:00-ден 18:00-ге дейін ашық диалог порталында Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошановтың қатысуымен интернет-конференция ұйымдастырылады. 9 ай нәтижесі бойынша Қарағанды облысының әлеуметтік-экономикалық дамуы тақырыбында өтеді. Облыс тұрғындары өтініш қалдыру және сауалдар қою үшін диалог.егов.кз порталына тіркелу қажет. Бүгінге айтарым осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.